деп ойлайын. Ассалаумағалейкум, қалдарың қалай достар? Бүгін осындай логотип жасаймыз. Бұл логотипті Pinterest'тен көріп қалдым. Бұны енді примерно жасап отыратын боламыз. Жалпы осылай квадрат қойып аламыз, түсін қара түс таңдаймыз. Осылай айналдырып қоямыз. Мына жерде біз тағы да бір квадрат қойып аламыз. Осылай қойып қоямыз. Мінекей. Сәл қайыр жеріміз. Енді байнан көшіріп қоямыз. Ctrl-G деп көшіреміз. Осылай әкеліп, осылай қойып қоятын боламыз. Ctrl-D дейміз де, осылай қойып қоямыз. Енді мына жерге біз осы пипетканы алып, Ctrl-S, Ctrl-F дейміз де, айналдырамыз. Мінекей. Осылай қойып қоямыз. Енді мына жерге біз осы нені алып, пипетка емес, перо дейді бұның атын. Осылай қойып қоямыз. Қалынын сәл көбейт жүреміз. Бұның түсін сәл сері қылайыншы мен уақытша. Енді осыны аламыз. Жырынбайнан көтеріп қоямыз да, жырынбай төменге түсіріп қоямыз. Сосын осының байнан күтетін боламыз. Осылай істеп қоямыз. Осылай қоямыз. Объект разобрать дейміз. Объект контур, создать параллельно контур дейміз. Окей дейміз. Жерден енді артық элементтерді өшіріп тастаймыз. Қойып қоямыз.
Осының бәрін осылай қосып жібереміз. И осылай пипеткемен таңдаймыз. Мінекей достар, осымен біздің логотип жұмысымыз дайын болды. Перон алып аламыз. Ой, М деп артқы фонын қойып жібереміз. Мінекей достар, осымен біздің логотип жұмысымыз дайын болды. Сіздерге пайдалы болсам, лайк басып тіркелуді ұмытпаймыз. Сделаны лучше идеального деген сөз бар Европада, яғни ештеңе жасамай көргеннен гөрі бірдеңе жасап какой-то результат алғанымыз бізге сол пайдалы. Осыны қайталап көріңіздер. Егерде сіздерге логотип керек болса, маған жазыңыздар, ақылы түрде жасап беремін. Жарайды, жақсы, сау болыңыздар.